Невский аулы кітапханасы композитор Қазақстанның еңбек сіңірген өнер қайраткері Капан Абакырұлы Мусиннің 100 жылдық мерейтойына онлайн іс-шара ұсынады. Капан Мусин 1921 жылы ән мен күй үзілмейтін жанұяда дүниеге келген. Капанның шешесі халық ақыны талай айтыстарға қатысқан адам. Әкесі батыс Қазақстанда аты шығып бойына біткен талантты баласына дарыған. Капан жастайынан домбырада ойнап, ән шығарған және атақты әншілер мен күйшілердің шығармаларын домбыраға өзі салып ойнаған. Капан Мусин 1933 жылы Алматыда ашылған музыка драма техникумына оқуға түседі. Ол емтихан комиссиядан өзінің шын жасын жасырады да үздік деген бағамен оқуға түсіп, скрипка классында оқиды. Сонымен қатар Капан Мусин дирижерлік және композиция класстарында оқиды, өйткені ол музыка жазуды армандайтын. 1939 жылы техникумды бітірген соң, ол Москва консерваториясына қазақ бөлімінің тарихи-теориялық факультетіне оқып, 1940 жылы композиторлық бөліміне ауысады. 1941 жылы басталған Ұлы Отан соғысы Капан Мусиннің кейінгі шығармашылық тағдырына ықпалын тигізбей қоймады. Капан Мусиннің шығармашылық тағдыры ұзақ болмады. Майданда алған ауыр жарақат оның денсаулығына зиянын келтірмей қоймады. Қазақ халқының оркестрінің жетекшісі Ахмет Жұбановтың нұсқауы бойынша Капан Мусин дирижерлік пультке тұрып, орындаушылармен тез арада тіл табысып, бұл салада профессионал болып шыға келді. Оркестрмен жұмыс істеп жүрген жылдары романстар, шекті квартет, фортепианоға арналған прелюдиясын жазады. Капан Мусин Алматы консерваториясына Брюсселовскийдің класына түседі. Қабылдау емтиханында ол скрипка мен фортепианоға жазған сонатаны көрсетеді. Бұл шығарманы Совет одағы батыры генерал Панфиловқа арнап, өткен соғыстың естелігі ретінде шығарған. 1953 жылы консерваторияны бітірген соң Капан Мусин сол консерваторияда жұмыс істейді. Басында инструментовка курсынан дәріс беріп, кейіннен 1961 жылдан бастап, өмірінің соңына дейін фольклор кабинетінде жетекшілік жасап, халық әндері мен күйлерін зерттеп, жазып алып отырады. Осы 20 жыл ішінде талай туындылар шықты. Капан Мусиннің шығармаларының негізгі және жемісті жанрлардың бірі вокалды музыка. Бұл саладағы еңбектері Сейтхожиннің өлеңіне шығарған хор және оркестрге арналған Сәкен Сейфуллин туралы поэма балладасы. Абайдың, Жамбылдың, Бегалиннің, Шакеновтың және басқа ақындардың өлеңдеріне жазған хорларынан көрінеді. Капан Мусиннің шығармашылығында ән мен роман жанры маңызды орын алады және мұнда композитордың лирикалық шығармашылық табиғаты ашылды. Бұған Шолпан, Тын өлкесіндегі досымның сәлемі, Қыз арманы әндері жатады. Ән мен романстары аспапты музыкасының өзегі болып табылады. Капан Мусин қазақ аспаптар оркестріне арнап поэма, камерлық аспаптық шығармалар, сонымен қатар екі квартет, драмалық қойымдыларға және кинофильмдерге музыка жазады. Симфониялық музыка композитордың шығармашылық шыны болып табылады. Оның осы жанрда шыққан алғашқы еңбегі 1950 жылы жазылған «Жайлауда» атты симфониялық поэмасы жатады. Бұл композитордың танымал болған концерттік репертуарында бекіген және көбінесе радиотелекөріністерде музыкалық өндеуге пайдаланатын туындылардың бірі. Поэмада жайлау табиғаты тамаша бейнеленген. Капан Мусиннің музыкасынан табиғаттың таза демі, жазық дала көрінісі, халық ойындарының көңілді салтанаты және әдемі сайыстар көрініп тұрады.